Тараздық ардагерлер кезектен тыс сайлау өткізу туралы президенттің шешімін құптап отыр. Облыстық ардагерлер ұйымының мүшесі Қанап Берденов алдағы сайлаудың әділ әрі демократиялық негізде өтетініне сенімді. Бүгінде ардагерлер ұйымының 124 мың мүшесі бар. Олардың көпшілігі ел болашағына бейжай қарамай сайлауға қатысатындықтарын жеткізді. Біз мақтан етеміз нені? Шекарамыздың нық бекігендігін. Бүкіл әлемге танымал Қазақстан болғандығымызды, ел болғандығымызды, экономикамыздың өркендеп, жетіліп, ары дамып келе жатқандығын. Бұл біздің үлкен мақтанышымыз. Осы еңбекті ары қарай дамытып, мынау біздің жастарымызға жарқын өмірді сыйлай білетін жақсы азамат президенттікке сайланса деген мен өзім ойдамын.